Астанада Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше елдер қорғаныс министрлерінің кеңесіне дайындық отырысы өтті. Отырысқа Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше мемлекеттер қорғаныс ведомстволарының халықаралық әскери ынтымақтастығы құрылымдық бөлімшелерінің басшылары қатысты. Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше елдер қорғаныс министрлерінің кеңестері 25-26 сәуірде өтеді. Қорғаныс ведомствосында халықаралық ынтымақтастық департаменті мен тәрбие және идеологиялық жұмыс департаменті өкілдерінің Австрия Республикасының әскери аташесі полковник Томас Ахаммермен кездесу өтті. Кездесуге қатысушылар әскери қызметшілерді қызмет барысында және бітімгерлік миссияларды орындау кезінде этикалық және психологиялық қолдау жайында пікір алмасты. Қонаев гарнизонында қарулы күштері десанттық шабуылдау бригадасының әскери қызметшілері парашютпен жоспарлы секіру жаттығуларын орындады. Олардың ішінде халықаралық әйелдер күніне орай "Мен мамандығымды жақсы көремін" челленджін бастаған 13 санитарлық нұсқаушы қыз бар. Барлық қыздар 35-ші гвардиялық десанттық шабуылдау бригадасында бір жылдан астам уақыт қызмет етеді. Нәзік жандылар үшін парашютпен секіру бұл жауынгерлік дайындық элементтерінің бірі саналады. Бұл күні десанттық шабуылдау бригадасының 160-тан астам әскери қызметшісі парашютпен секірді. Оның ішінде 96 жауынгер мерзімді қызметтің сарбаздары. Қазақстан қарулы күштері құрлық әскерлерінің әскери қызметшілері Пәкістан армиясының командалық рухы 2024 халықаралық жарысында елге жеңіспен оралды. Жарыс ежелгі Равалпинди қаласында өтті. Турнир кезеңдеріне қарсыластың нысандарын анықтау, тосқауылдағы іс-қимыл, артиллерия атысын реттеу, жедел медициналық көмек көрсету және жаралыларды эвакуациялау, учаскені минадан тазарту, түнде су бұғатын еңсеру және Калашников автоматынан ату кірді. Халықаралық жарысқа 15 елдің әскери қызметшілер қатысты. Алматыда Жапонияның өзін-өзі қорғау күштері әскери дәрігерлерінің делегациясы Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі әскери медицина орталығының және әскери клиникалық госпитальдің қызметімен және оқу материалдық базасымен танысты. Жапондық әріптестерге арнайы брифинг ұйымдастырылды. Оның барысында әскери медицина орталығының даму перспективалары, оны жабдықтау мен әскери медициналық мамандарды даярлау жоспарлары айтылды. Тараптар ынтымақтастық жоспарының жобасын талқылады. Радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтында курсанттар арасында үздік ғылыми зерттеу, әзірлемелер және рационализаторлық жұмысқа арналған 6-ші байқау өтті. Байқауға 17 ғылыми жұмыс ұсынылды. Оның ішінде сараптама комиссиясы ең өзекті 7 әзірлемені таңдап алды. Комиссия шешімі бойынша бірінші орын 2 жұмысқа берілді. Курсанттар Арыстан Қожахметов пен Жасұлан Тамаев байқауда алдыңғы қатарлы мина іздеуші құрылғысын таныстырды. Үздік жұмыстар ғылыми жобалар бойынша гранттық қаржыландыру байқауына қатысуға жіберілді. Батыс Қазақстан облысындағы аумақтық қорғаныс бригадасының әскери қызметшілері төтенше жағдай қызметтеріне көмек көрсетуде. 99-250 әскери бөлімінің 120-дан астам әскери қызметшісі көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстарына атсалысты. Төтенше жағдайлар жөніндегі бөлімшелермен облыс, қала және Дерқұл ауданы әкімдіктеріне қарайтын құрылымдық бөлімшелерінің қызметкерлерімен бірлесіп әскери қызметшілер кірме жолдарды, арық желілері мен су ағындарын тазартумен айналысты. Алматыда Сатпаев Университетінің базасында қала мектептерінің алғашқы әскери дайындық оқытушыларымен оқу жиыны өтті. 100-ден астам әскери басшылар әскерге шақырылғанға дейінгі жастармен әскери патриоттық жұмыстың әртүрлі аспектілерінің, соның ішінде оқу материалдық базаны жақсартуды, оқытудың заманауи әдістерін енгізуді және әртүрлі ұйымдар мен ведомстволармен өзара іс-қимылды нығайтуды талқылады. Өзге де жаңалықтар легіне келсек, Astana IT University білім берудің 5 жылдығына орай әскери кафедрасы студенттер арасында AITU Military CTF зияткерлік сайысын өткізді. 15 студенттік команда киберполигондағы әскери инфрақұрылымды бұзуға тырысып, бизнес тәуекелдерін зерттеді және киберқауіпсіздік бойынша түрлі мәселелерді шешті. Жеңімпаз командалар грамоталармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Қарулы күштер алғыс айту күнін атап өтуде. Көктемнің алғашқы күнінде мереке еліміздің аумағында тұратын 100-ден астам этносты біріктіретін Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрылуымен байланысты. Бұл береке бірлігімізді бекемдей түсетін мереке. Осы күні еліміздің азаматтары бір-біріне ерекше ілтипат көрсетіп, ризашылығын білдіреді. Татулық, ынтымақ, достық сынды қастерлі құндылықтар жан-жақты дәріптеледі. Өткен демалыс күндері қарулы күштер әскери қызметшілердің балалары Түркістан, Щучинск және Балқаш қалаларындағы Балдаурен Республикалық оқу сауықтыру орталығының филиалдарына барды. Орталықта демалу мерзімі 21 күн. Бұл ретте мәдени демалыс және сауықтыру іс-шараларынан басқа балалар мектеп бағдарламасының пәндері бойынша мемлекеттік және орыс тілдерінде сабақ оқиды. Жалпы 2024 жылы Балдаурен орталығының филиалдарында мыңнан астам баланың денсаулығы мен жеке дамуы үшін пайдалы демалыс болады. Алматыда қалқан 2024 үшінші қысқа жасөспірімдер спартакиадасының қорытындысы шығарылды. Қорғаныс министрлігінің спорт комитеті орталық спорт клубының базасында өткен спартакиадаға Қазақстанның барлық өңірінен 14 пен 17 жас аралығындағы ұл-қыздар қатысты. Олар шаңғы жарысында 3 шақырымға жүгірді, пневматикалық мылтықтан атты. Жеткіншектер белтемірге тартылып, қыздар ішті қатайту жаттығуларын орындады. Спартакиада қорытындысына келсек, командалық есепте алтын Ақмола облысының, күміс Солтүстік Қазақстан облысының, қола Батыс Қазақстан облысының құрамасына бұйырды.